Қайырлы күн, біздің сүйікті телекөрермендеріміз. Бүгін жаңа апта басталды. Дүйсенбі, апта жемісті болсын. Дәл қазір Тәлім ТВ арнасында тікелей эфирде Сырласайық бағдарламасы және оның жүргізушісімен Маржан Садуақасова. Бүгін өздеріңізбен керемет тақырыпты бірге талқылайтын боламыз. Өйткені бүгін бәріне үлгеріп жүрген, әрі өз жүректеріндегі қалауларын орындап үлгерген керемет қонақтарымыз өздеріңізбен тілдесетін болады. Сіздерге қазір көрсетілген номерге хабарласу арқылы бізбен сіздер де тілдесе аласыздар. Ал қонақтарымызды таныстыру үшін қош келдіңіздер. Қош көрдік, қайырлы күн. Иә. Әнші, актриса Айнұр Бабаева. Рахмет. Және көп балалы ана, журналист Мөлдір Мырзабек. Рахмет. Енді тақырыбымызды мынандай қылып алдық та біз. Енді көп хаттар келіп жатады. Соны еш нәрсені қаламаймын деген хат, және еш нәрсеге үлгермей жүрген бізде аналарымыз, қыздарымыз өте көп екен. Әсіресе жас келіншектердің қатарында осындай дүние көп болып жатады екен. Өз қалауындағы дүниелерін орындай алмай жүрген, немесе бір хоббиін жасай алмай жүрген, күйбең тіршіліктен босай алмайтын, үйден шыға алмай, бала шағаның қасы, ошақтың басы деген сияқты ғой. Міне осы кісілерге бүгін, қыздар тыңдаңыздар жақсылап, бір сағат көлемінде біздің Айнұр ханым мен Мөлдір ханым өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп, керемет кеңестерін айтатын болады. Сол, сіздер қалай орнап жүрсіздер, сіздер қалай үлгеріп жүрсіздер. Осы жөнде бір әдемі сырлассақ, ойларыңызбен бөліссеңіздер. Менің өзіме де қызық, өйткені енді көп балалы ана отыр арамызда. Шынымды айтсам, бір баламен кейде өзіміз не істеп не қойғанымызды білмей қалып жатамыз. Осы сәтте енді жол үлкен ғой, енді Мөлдір ханымнан бастасақ қалай қарайсың Айнұр? Қайырлы күн баршаға. Я мен көп балалы анамын, төрт балам бар, Аллаға шүкір. Төрт баламды қазірде, дәл қазір эфирға келу үшін, мысалы, үйге тастап, өздерін сөйтіп эфирға келіп отырмын. Дәл сол сияқты үлкен қызым қазір 11 жаста. Сол 11 жастағы қызыма қалған үшеуін аманаттап тастап, ең бірінші Аллаға, одан кейін сол қызыма аманаттап тастап, сөйтіп барлық жұмысыма үлгеріп жүрген жағдайым бар қазіргі таңда. Қазір де енді сол қызыма тастап келіп отырмын ғой. Дәл сол сияқты мен көп деген жұмыстарға сол қызымның көмегімен үлгеріп жүрмін. Оның ішінде енді көп жұмыс дегенде осы уақытқа дейін тігінмен айналысамын, иә, үйде отырып, бірақ үйде отырсам да ол кезде де балалар не қылмас үшін, жаңағы кедергі болмас үшін сол үлкен қызыма тапсырамын. Үлкен қызым ойната тұрады, болмаса далаға шығара тұрады деген сияқты, иә. Бұл тігінді де қазір алда айтатын боламын, қалай аштым, қалай жұмыс істеп жатырмын, иә, тоқталамыз арнайы. Одан кейін екінші тағы бір сала, мен жылдам оқытуды үйретемін балаларға. Жаңағыдай орталықтарға барып, арнай қазір көп көп продленка дейміз, е, сондай орталықтардың шақыртуымен мұғалім ретінде барып, балаларға арасында бір-екі сағат сабақ беріп келетін нем бар, жұмысым бар тағы да. Оған да дәл солай үлгеріп барып келіп жүрмін. Сон үлкеніңіз 11-де дедіңіз, иә, ол сіздің кәдімгі көмекшіңіз екен. Негізі бірінші қыз туымыз керек еді, иә. Енді Алланың бергені. Иә, енді Айнұр екеуміз де ұл ғой біріншіміз. Енді ең кішіңіз нешеде? Ең кішім қазір 2 жастан асты. 2 жас 5 ай болып жатыр. Сол 3 қыз менде, одан кейін 1 ұл. Ол да сол қыздардың арттарына ілесіп көптен күткен ол, бірақ ондай бұзықтығы жоқ, несі жоқ. Жаңа қыздардың артына ілесіп өзімен өзі жүре береді, тек жаңағы бас көз болып қарап отыру керекті. Сол себепті сол үлкен қызым қарайды. Үйде ешқандай күтуші жалдамайсыз? Жоқ, ондай жалдамаймын. Баламды жаңадан босанған кезде маған көмек керек болды. Расымен ол кезде менің жаңа оқу орталығым жұмыс істеп тұрған. Сол оқу орталыққа күнделікті енді өзің бармасаң, өзіңнің жаның ашымаса, былайша ешкімнің жаны ашымайды деп айтып жатады ғой. Дәл солай өз жұмысыңды өзің жүргізбесең, басқа ешкім өйтіп сен сияқты қарай алмайды. Сол себепті мен 40-мнан даже шықпай жатып, баламды 5-ке бөлеп тойдырып кетіп, 5-ке бөлеп сол үлкен қызыма тапсырып кетіп, 1 сағат 2 сағатқа жұмысқа барып келетінмін. Өйткені қадағалау керек. Ол жерде мұғалімдер қалай жасап жатыр, бала уақытысымен сабаққа кіріп жатыр ма деген сияқты жаңа жұмыс істегеннен кейін ол нәрсені тоқтатуға келмеді. Сол кезде де сол қызым көмектескен. Ол кезде де мен жаңағы күтуші іздеп, няня іздеп өйтіп неғылған емеспін. Сол қызымның көмегімен, одан қалса әкелер көмектеседі, шамалы қасында отыра тұру деген сияқты. Сол қызым көбінесе сол қызым көмекшім. Көмекшіңіз қызыңыз. Керемет, өте жақсы екен. Енді Айнұр ханым, сіз де білеміз, өзіңіз де бір эфирлерде жүрген жансыз.
әншісіз, актрисасыз қаншама түскен, өзіңіз продюсерлік еткен фильмдерді білеміз, иә, отандық. Сіз қалай үлгердіңіз? Сізде Алла берген? Екі балапаным бар, үлкенім ұл, кішісі қыз, бір жастан енді асты. Енді біріншіден ол, мен ойлаймын, адамның өзіне байланысты. Амалын тауып, ыңғайын тапса, әйтеуір бір реті келеді, иә. Ал егер сылтауратып, ой-ой деп отыра берсе, онда әрине сені ешкім сүйреп жұмысқа апармайды, сен үшін ешкім еш нәрсе жасамайды. Біріншіден адамның өзінен инициатива болу керек. Енді өнер адам болғасын, білмеймін, жеке өз басым үйге сыймайым, көп отыра алмайым. Үйдің де тірлігін жақсы көремін, андай қалай барлығын орнымен жандай уют создавать дейді ғой. Yeah. Соның барлығын жақсы көремін. Ал бірақ үйде де көп қамалып отыра алмаймын. Маған әрдайым жандай қозғалыс керек. Енді бойда күш көп қой енді. Энергия басым, оны бөлісу керек, көрсету керек. Дұрыс қой енді. Өте қуаныштымыз. Yeah, енді ең алдымен мен ойлаймын, жолдасына байланысты, әйел адамның жолдасына байланысты. Осын көбірек айта кетіңізші. Иә, жолдасы қолдап тұрса, көп андай сөйлемей, анау мынау минустар үлгермей жатқанда, иә, көрмеген ашуланған сәттердегі сөздерді естімеу десеңізші. Сол жолдасына байланысты қолдап жатса, әрине менің ойымша кез келген келіншек сүйіктісімен айналысар еді. Адамның өзіне байланысты дейсіз ғой. Өзіне, одан кейін иә, әрине жан-жарына. Енді менің тәжірибемде енді ата-енеміз, қайнағам, абысынымыз, үш баласымен біз барлығымыз бірге бір шаңырақта тұрамыз, иә. Сондықтан да бала күтушілер көп біздің үйде. Енді ата-енем кезек-кезек ауылға жұмысқа барады. Бір апта атамыз үйде болады, келесі апта енем үйде болады. Сол кісілердің көмегіне жүгінеміз. Одан бөлек қолдау өте маңызды ғой, енді келін үшін. Өнер адамын енді келін етіп алып отқаннан кейін ол кісілерде бір үлкен дайындық болған шығар деп ойлаймын. Өте қуаныштымыз, Айнұр ханым. Маған осындай әдемі образды ұсынған InMod Алматы дүкеніне алғысымды білдіреміз. Ал Мөлдір ханым, жаңа өзіңіз айтып жатсыз, бір ақпараттың ішінде бірнеше нәрсе кетті ма деп қалдым. Мен соны бір саралап, жекелеп сұрауға тырысайын. Сіз жаңа айтып жатсыз, ол кезде бір орталығыңыз болды, иә? Енді ең басты мұнда сіздің осы, мысалы, жолдасыңыз да жұмыстағы кісі, иә? Төрт балаңыз бар енді, жаңа 11 жас пен 2 жастың арасында тағы 2 қызыңыз бар екен. Енді осы өз қалауыңызды орындауға басты себеп не болды? Балаларды асырау материалдық жағдай ма, әлде жүректегі ішіңізде тұншығып жатқан қолыңыздан келетін өнеріңіз бе? Кейде осы нәрсені ажырата алмай жатады, иә? Мысалға, қаламай жұмыс жасап жүрген қыздар бар да? Иә. Иә? Өзінің қалауындағы емес, жай ақша табу үшін, материалдық жағдайын жақсарту үшін, отбасын асырау үшін деген сияқты. Осы жағынан бір айтып өтіңізші, сіз өз қалауыңыз ба? Так, сіздің айтып отырғаныңыздан мен мүлде бөлек нәрсе айтайын деп тұрмын. Кезінде кішкентай күнімде мектепті бітірген кезде үйдегілер айтатын ғой, мұғалім бол, мұғалім бол, ешқашан өлмейсің деп, да? Сосын кейін, жоқ, мен ешқашан мұғалім болмаймын, айтпаңдар ондай нәрсе деп айтатынмын ғой. Сөйтіп өзім журналистика саласында оқып, журналистика саласы бойынша бітірдім оқуды. Бірақ жаңа бірінші қызым дүниеге келді, әйтеуір баланың қамымен жүрдік, одан кейін бала мектепке барды. Қызым мектепке барды, мектепке барған кезде мектепке дейінгі жаңағы дайындық жасау, енді бірінші бала дайындық жасау, жаңа орталықтарға беру деген нәрсені білмегенбіз де. Сөйтіп бірдесе мектепке барды, бірдесе мектепке барғаннан кейін үлгерім нашарлай бастады. Біз қызымды гимназияға бердік, гимназияда енді оқу кішкене тереңдетілген, талап жоғары. Сол себепті қызым үлгермей бастады. Сол немен мен ізденісте болдым. Енді каждый, әрбір ата-ана ізденісте болады ғой, баласын қалай жаңа өсірсем, қалай білімді болса, қалай осы жетіліп кетсе деген сияқты, иә. Сондай бір ізденістерде мен де болдым. Сөйтіп жүріп осы бір жылдам оқу курсын таптым. Сол жылдам оқу курсын тереңдетіп өзім оқи бастадым. Мен алғашқы рет жаңағы Ресейдің жас маманы бар, Шамиль Ахмадуллин деген кісіден мен сабақ алдым. Және сол кісіден сабақ алып, содан алған барлық ақпаратпен мен ең бірінші қызымды оқыттым.
қызымды оқытып едім, қызымнан кәдімгідей кереметтей нәтижелер шықты. Қызым жылдам оқи бастады, сабаққа деген көзқарасы мүлде өзгертті, жақсы жағынан әрине. Үлгерімі өсті, апай мақтай бастады уже. Сөйтіп мақтай бастағаннан кейін, енді осы нәрсені жолдасыммен ақылдаса отырып, мен айтып, неге осы орталық ашпасқа? Басқа балаларға да көмектесейін. Сөйтсем жолдасым біледі, ол сен мұғалім бола алмайсың ғой, болмайын деп едім ғой деп күледі. Сосын жоқ, бола алады екен, мен қызыма үйреттім ғой. Осы қызыма үйреткен нәрсені мен басқа да балаларға үйрете алатын сияқтымын деп, осы жолдасымның қолдауымен, жаңа Айнұр ханым айтып кетті, жолдасым қолдамаса егер, сол кісілердің айтқаны болады ғой негізінде, сол кісілерге бағынамыз ғой. Сол күйеуім қолдады. Сол күйеуімнің қолдауының арқасында мен 2017 жылы арнайы орталық аштым. Орталық ашып, сол жерге балалар жинап, жаңа продленка дейді ол жерде, одан кейін неше түрлі тілдердің курсы, соның ішінде осы жылдам оқу курсында қосып, өзімде жұмыс істей бастадым, өзім әрине басқарып отырдым, мұғалімдер алдық, неше түрлі мұғалімдермен жұмыс істедік, сөйтіп ол оқу орталығын көркейтіп жұмыс жасадық. Ол оқу орталығы 2019 жаңа елімізге карантин келген кезде, пандемия келген кезде ол орталықты жаппасқа болмады, ары қарай жұмыс істей алмай қалдық. Сөйтіп те барлық нәрсені онлайнға көшірдік те, үйде отырып қалдым біраз уақыт. Жаңа Айнұр ханым айтқандай, менде үйге сыймайды екен. Бала туғанға дейін де жұмыс істедім ғой, енді ол кезде Балапан арнасында жұмыс істегем. Декретке шыққаннан кейін, енді бала бірінің артынан бірі туылып жатқаннан кейін ондай мүмкіндік болған жоқ қайта жұмысқа шығатындай. Енді өзіңе үйде отыра алмағандықтан шығып тұрмын, ешқандай бір қаражат жағынан бір қысылыс ондай нәрсе болған жоқ. Ең әуелі жаңа баламнан туындап кетті ғой жұмыс істеуім. Сол баламмен бірге балаға жұмыс істеймін дедім де содан басталып кетті. Пандемияда үйде отырған кезде іш пісті жаңа Айнұр ханым айтқандай. Содан кейін не істеймін деп отырып, осы мен Алатау ауданына қарасты жерде тұрдым, сол жерден Алатау ауданына қарасты Бақытты отбасы деген ұйым бар, иә, сол жерлерде неше түрлі осы көпбалалы аналарға арналған, одан кейін жаңа жалғыз басты аналарға арналған, жастарға арналған, одан кейін жаңа ерекше бала асырап отырған аналарға арналған неше түрлі курстар шығарып тұрады, бағдарламалар шығарып тұрады да. Сондай бағдарламалардың бірінде мен ол бағдарлама тіпті керемет, жаңағы нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы деп аталады да. Үш ай оқисың, үш ай саған шәкіртақы береді. Мәссаған керемет. Бұл тек көпбалалыларға ма? Көпбалалы аналарға арналған, сосын жастарды қолдау мақсатында, одан кейін жаңағы жалғыз басты аналарға, одан кейін мемлекет тарапынан көрсетілетін көмек, оның ішінде ерекше бала асырап отырған аналарға да қатысты. Осындай бір бағдарламалар шығып тұрады. Сондай бір бағдарламаға тап келіп, сол жерде мен өзім бір баяғыдан кішкентай күнінде маталарды қиып ойнайтынмын, кукла бар жаңағы қуыршақтарға тігін тігетінмін де. Ол нәрсе менің хоббиім деп айтсам болады, өте жақсы көремін, жаңағы қолымнан келсе де келмесе де тіге беретінмін де. Сол нәрсе тура келіп тігін курсын оқыдым. Үш ай тігін курсын оқыдым. Үш айдан кейін ол жер сені нақты бір жерге жұмысқа орналастырады, болмаса ары қарай өзің бизнес бастауыңа болады. Және сол бизнес бастауымен бәрі бір-бірімен жалғасып жатқан дүние. Бизнес бастауды егер бизнес бастау жобасына қатысса, жаңа атамекен кәсіпкерлер қолдау порталы несі бар, палатасы бар. Сол палатада жаңағы бизнес бастау жобасы бар. Сол жобаға арнайы өзіңнің бизнес жоспарыңды жазып, тапсырып, егер сенің бизнес жоспарың өтіп жатса, сен мемлекеттен қайтарымсыз гранттар аласың. Мәссаған, барлық жағдай жасалған, мемлекетте барлық жағдай жасалған. Бізде қаншама жандар осы кішкене білімнің болмағандығынан ғой, кішкене ренжіп жатады. Ақпараттың болмағандығынан, ақпаратты дұрыс түсінбегеннің арқасында енді осындай жеткіліксіз болып жатады. Енді мемлекетте бөлінген гранттарда, мемлекеттен бөлінген гранттарда жаңағы толық игерілмеді, одан кейін мемлекет қайтарылды деп жатады ғой. Осының барлығы ақпаратқа толық қанықпағаннан болып жатқан дүние де. Енді бүкіл елде отырған, үйде отырған кейбір, жаңағы сіз айтып жатырсыз ғой, кейбір аналар жаңағы не айтады деп, жұмыс жоқ, ақша таба алмаймыз деп, ренжіп жатады. Қалауын тапсаң қаржанар деген сөз бар ғой. Тура сондай ізденген нәрсені, негізі қалап тұрған нәрсеңді ала да бір бұйыртып жолын ашып қоятын сияқты. Мен де осы тігінді солай оқып алдым. Содан кейін кішігірім өзіме тігін цехын аштым. Ол тігін цехті үйден аштым.
енді баланың қасында отыру мақсатында, балаға, бір шетінен бала қарап отырам, бір шетінен жаңағы ер азаматта қызған байт дегенде ғой, ар жақ бер жаға шықпайсың, үйде отырып, сонда бір іш жасадым, қазір міне Аллаға шүкір бір 7-ші айға кетіп жатыр, неше түрлі киімдер тапсырыспен алып, оймақ деп атын қойып қойғанбыз, сол атпен тігінде тігеміз. Жүргізушілерге киім тікпейсіздер ме? Тапсырыс берсеңіз, тіге береміз. Өнер адамдар отыр қасыңызда. Иә, сахналық киімдер. Тіге береміз. Кез келген киім түрлерін тіге береміз. Жарайсыз, біз сізге қарап енді өмірге деген құлшынысымыз артып кетті десем болатын шығар. Расымен көп балалы ана болып, иә, осының бәріне үлгеріп, ақпараттарды ең бастысы дер кезінде қабылдау, иә? Дер кезінде қабылдау, иә. Енді менің ойымша кішігірім осы сәтте бізде қыздардың тарапынан болсын, мынау кішкене бәріміз жақсы көретін бір жалқаулық деген дүние бар ғой. Мойнымызға мініп алса кішкене түсу қиын. Сол нәрседен кішкене аяғымыздан шалып қап жататын сияқты. Дегенмен де әрқайсымыз ізденіп, қазір енді ақпараттың заманы, сол себепті ізденіп отырсақ, көп нәрсе өз қалауымызға қарай жауабын да таба аламыз деген ниеттеміз. Әрі мемлекеттен де осындай көмектің барлығы бізді қуантуда. Ал енді Айнұр ханым, мына ақпарат мен үшін шынымен де жаңалық болды. Енді сіз, бәріміз білеміз, Өнер академиясының түлегісіз, сосын жақында ғана Америка Құрама Штаттарында білім алып келдіңіз, ол жақта магистратура оқыдыңыз, иә? Сіз қандай немен бардыңыз ол жаққа? Мысалға, бізде шетелге оқуға түсу десе, бәріміз ойлаймыз, жастар ғана оқуға бару керек сияқты болып тұрады, иә? Бірақ олай емес қой. Ана ретінде де, иә, жар ретінде болсын, жас талғамайды. Және баламен де баруға мүмкіндік бар ғой. Иә, әрине. Сіз өз қаржыңызға бардыңыз ба? Мемлекеттен бір сізге де бір грант болды ма? Негізі бұрыннан арманым болған, Америкада оқу, сонда білім алу, сол арманым көкейімде жүрді. Студент кезімде біраз талпындым, бірақ сәті тумады. Әр нәрсенің өзінің күні, уақыты келеді екен. Иә, уақыты болады екен әр нәрсенің. Содан тұрмысқа шықтым, балалы болдым. Сонда да жаңағы арман іште әлі лапылдап тұр. Қоймаймын, сонда да жаңағы оның үстіне бір туысқан әпкем ол болашақ бағдарламасын жеңіп, шетелде оқып жатқан, сондай жан жақтан естіп жатам ғой. Менің жаңағыдай, білмеймін, алға жетелейтін сол нәрсем сол шығар, өз-өзімді салыстырам басқа адамдардың жетістігін көремде, ал мен не істедім, менің де қолынан келеді ғой деп өз-өзімді итермелеп тұрам. Сөйтіп, мен де ақпарат іздедім жаңағыдай адамдардан, оқып жатқан адамдардан сұрастырып, сөйтіп Лос-Анджелестегі Нью-Йорк фильм академиясына бірінші түстім. Одан кейін барып, болашақ стипендиясын қатысып, оның грантын жеңіп, яғни мемлекеттің қолдауымен менде оқып келгенім бар. Ол кезде жолдасым бар, ұлым 3 жаста, сөйтіп барлығымыз отбасымызбен бірге бардық, 2 жылға жуық тұрып, сонда жақсы тәжірибе алып келдік. Енді мұнда жолдасыма да өте қызық болды. Жолдасыңыз осындағы жұмысын бәрін тастап? Жолдасым мұнда, иә, өзінің кішігірім енді бизнесі бар. Енді оны тапсыратын адамдарына тапсырдым екен, әлде өзі былай онлайн түрде жүргізіп жүрді ме. Бірақ оған да қызық болды, Американы көру, сондағы тіршілік, бір жағынан ағылшын тілін әр қарай дамытып келу. Тағы баламызға да қызық болды бізге, ағылшын тілінде сөйлеген қалай болады екен деп. Сөйтіп бардық, енді не деймін, еш өкінбеймін. Қазір енді келіп, сіз енді мемлекетке қарсыз ба, қалай, сіз оның енді өтемін қалай жасайыз? Иә, келісім шарт бойынша 5 жыл мемлекетке жұмыс істеуім керек. Сіз сол бойынша жұмыс жасап жатырсыз ба? Сол бойынша, иә, ақырындап жұмыс істеп жатырмыз. Сәттілік тілейміз. Оның ішінде мысалға жақында енді қызым бірге келді ғой. Қызым 3 жасқа келгенше жаңадай декреттік демалыс ол есептелінеді. Яғни ажында 2 жыл ғана қалады жұмыс істеуіме. Ол да мемлекет тарапынан жақсы жеңілдік деп ойлаймын.
Ол 3 жылды алып тастап, қосымша 5 жыл болғанда, 8 жыл оқиды. Осы жағында бізде өте жақсы қарастырылған екен. Енді ұлыңыз қазір ағылшынша сайрайтын шығар. Ұлым келген кезде кәдімгідей тура нағыз американдық адам ұқсап сөйлеген тура дикциясы, интонациясы барлығы. Бізді үйрететін керісінше, ол білетін сөздерді жолдасым екеуміз білмейтінбіз. Кішкентайлар тез не алады? Иә, тез қабылдап алады ғой. Бірақ енді келгеннен кейін бәрібір орта үйде жаңа абысының 3 баласы барлығы бірге ойнайды қазақша. Қазір көбіне түгелдей қазақша болып кетті, бірақ ағылшынды да ұмыттырмауға тырысамыз. Үйде өзім сөйлеп тұрам. Маңызды ғой. Енді өзіңіз сөйлесе отырсаңыз, енді жалғасын табады деген сенімдеміз. Ұмыт қалмасын ең бастысы. Өйткені қазірде мектептерде болсын, балабақшада да ағылшын тілін қосып үйретіп жатыр. Енді үшінші тіл, халықаралық тіл деген сияқты. Бәріміз де білуге міндеттіміз. Бәріміз өскіміз келеді, барлығымыз шетел көргіміз келеді, бағындырғымыз келеді деген сияқты ғой. Сәттілік баршаңызға, өте қуаныштымыз, жақсы ақпараттармен бөлісіп отырсыздар. Енді жаңағы проблемаға кішкене қайта оралсақ. Бұл сіздердің жетістіктеріңіз үшін біз әрине қуанудамыз. Дәл қазіргі таңда осылай жүрген жандардың саны көбеюде сияқты. Өйткені қазір әлеуметтік желіде көп байқаймын. Осындай курстар оқып, неше түрлі білімдермен бөлісіп жатқан қазақ қыздары өте көп. Өзім қатты қарап тамсанам. Алайда кішкене үйде қалып қойып жатқан жаңағыдай тұрмыстық проблемалардан әлі шыға алмай да жүрген жандар бар. Енді сол кісілердің сол проблемасының шешуіне, болмаса бір жақсы шешім қабылдауына біз бүгінгі эфир арқылы себепкер болып кетіп жатсақ, нұр үстіне нұр деп ойлаймын. Сол себепті соған қайта оралсақ. Енді жаңа материалдық жағдайға байланысты емес, ол жай ішімдегі қалауымды орындау үшін деп жатсам, Мөлдір. Енді көп жағдайда керісінше болып жатады да, бізге келген хаттарда сол материалдық жағдайдың жетіспеуінен, отбасының кішкене ойрандалуы дейік, болмаса жаңағыдай әйел мен күйеу арасындағы проблема, оның салдары кімдерге тиеді? Балаларына тиіп жатады. Осындай сәттерден арылуға бір қандай кеңес бересіз? Енді ол жетпейтін дүние ешқашан жетпейді ғой, былай қарап тұрсам. Бай адамдарда да жетпейді, өмір жетпейді, жоқ адамдарда да жетпейді ғой. Енді қашан адамнан мен бақытым, менде бәрі бар деген сөз, ол бірең-сараң шығар айтатын. Ол жетпейтін дүниенің соңынан қуа беру деген дұрыс емес деп ойлаймын. Ең бастысы адам қалаған нәрсесін орындаса, оның да бір Алла берекетін беріп қоятын сияқты. Жаңа мен айтып жатырым, материалдық жағдайға не алмаймын, материалдық жағдай емес, бұл менің хоббиім деп айтып жатырым. Адам жан дүниесімен қалап істеген нәрсенің тапқан табысының да берекесі бар. Берекесін кіргізіп қоятын сияқты Алла. Маған сондай сияқты. Мысалы, менде мынандай ой болады, қазір маған ақша керек еді. Енді жаңа материалдық тұрғыдан айтсақ та, маған ақша керек еді деп мен ойлаймын да. Алла маған сразу екі жақтан да бір жол ашып қояды. Біресе менен бір оқушы сабақ сұрап тұрады, бір оқушыға бір атана звондап та. Біресе бір не, енді оның ақысы кеп тұр ғой, біресе тігінге не түсіп тұрады. Тапсырыс кеп қалады. Міне сондай нәрсемен өзі бір Алла берекесін беріп қойғанда солай, мен солай қабылдаймын. Алла солай берекесін беріп қойған, ақша керек еді деген бір ой келсе маған, ол солай кеп тұрады өз кезегімен. Сондықтан да ондай бір жаңағы айтар едім, материалдық нені бір басты мәселе етіп алмау керек адам. Ол бір екінші орында тұру керек сияқты да, ең бірінші жаңағы отбасылық жағдай, отбасылық тұрмыс тіршілік, ол қазір көп қой сіз айтып жатқандай, әлеуметтік желіні ашып қалсаң да жаңағы жетіспеушіліктен ұрсып жатқан адамдар, одан жаңағыдай жапа шегіп жатқан балалар деген сияқты да, біз егер болашағымызды ойлайтын болсақ, осы болашағын ойлайтын әрбір ата-ана болатын болса, ол ана баласының жағдайын ойлайтын еді, дәл осы күйден арылушы еді деп ойлаймын. Одан кейін ырзық Алладан, ризық Алладан келеді. Барлық нәрсені Алладан тілеуіміз керек, сұрауымыз керек. Алла беріп тұр ма, сен дәл соған дәл қазір лайықтысың. Сен байсың ба, жоқ кедейсің ба, орташа тұрып жатсың ба, сен соған лайықтысың дәл сол моментте. Біреуді беріп сынайды, біреуді бермей сынайды дейді. Иә, сондай ғой. Иә, ниет қой ең бастысы, айтқымыз келгені, ниет етте амал ет дейді. Сол себепті расымен де сіз дұрыс ниет қоя білсеңіз, оған қарай амал жасасаңыз, Алла тағала міндетті түрде ретін келтіретініне күмән келтірмеңіз. Оған тағы бір дәлелді қазір Айнұр ханым жеткізетін сияқты. Келісем, ниет болу керек.
енді айтып жатырмыз ғой, жолдасының қолдауы керек деп, бірақ жолдасым қолдамайды деп те жаңа іштегі жалынды өшірмеуіміз тиіс, да? Мен ойымша. Себебі әтеуір бір амалын тауып, үйді де үлгеріп, арасында жаңадай сіз тез барып келген сияқты тірлікті де жасап жүргенде, оны ер адам байқамайды емес, ол да байқайды, сіздің құлшынысыңызды көреді, қабілетіңізді байқайды, іштей көреді. Сіз егер сүйікті ісіңізбен айналыссаңыз, одан сіз әрине керемет көңіл күйде жүресіз, бір шабыттанып құлпырып жүресіз, оның барлығын жаңағыдай жолдасыңыз не ата енеңіз үйдегі байқайды міндетті түрде. Өйткені ол үйдегі аураға тікелей байланысты ғой. Тікелей байланысты. Әйел адам бақытты болса үйде бәрі бақытты. Әйел бақытты болса әлем бақытты дейді ғой. Жаңағы тұрғыдан айтайын деген, әйел қырық шырақты деп жатады, әйелдің қырық жаны бар деп жатады, иә. Төрт балам бар болмаса, жаңағы үш балам бар болмаса, балама қарап отырмын деген аналарға енді айтайын дегенім, кез келген нәрсеге үлгеруге болады да, оны тек уақытты жоспарлай білу керек. Бұл жерде соның да, бұл да бір басты мәселелердің бірі сияқты. Уақытты дұрыс жоспарласаң, сен кез келген нәрсеге үлгересің. Мысалы, бір күнде енді 10 тірлікті тізіп қойып, сен оған үлгермедім деп отырмау керек те. Өзіңнің шама-шарқыңа неге жетеді? Сен соған жоспарла күніңді. Қанағат ету. Қанағат ету керек, да? Мысалы, сен сол үшін кешке қарай молодец, жарайсың, мөлдір. Сен осыны жасадың, бүгін осыған қол жеткіздің. Болмаса осы нәрселерді атқардың деген сияқты, өзің де мақтап қою керек, да? Сөйтіп, ары қарай жылжу керек. Мысалы, мен төрт баланың тамағы бар. Олардың киімі бар, жуылу керек. Одан кейін олардың жаңағы түсі. Осыны неге сұрағым келіп отқан, сіз сонда қай уақытта үлгересіз? Түсіңіз жоқ екен. Үйдің тірлігі қайда қалды? Біздің әр жаңағы демалыс күндеріміз үйде осы капитальный жинаумен өтеді ғой мысалға. Үй жинауда да маған жаңағы үлкен қызым көмекке келеді. Сіздің қызыңызды бере тұрасыз ба осы бізге? Бере алмаймын. Өте жақсы екен. Жоқ, ол қалай көмектеседі? Мысалы, мен бірінші қызым 11 жаста, екінші қызым 6 жаста. Осы екеуін мен қазірден бастап кішкене болсын жұмсаймын, өйткені ол да үйрену керек. Бір қызыма шаң сүрте бер десем, бір қызым пол жуа бер деген сияқты, еден жуып көмектес деген сияқты, иә. Болмаса жаңағы шкафтағы киімдерді шығарып тастап, күте деген сияқты қолынан келетін нәрсеге мен салам екеуін. Шамаларына қарай. Иә, шамаларына қарай. Енді жаңағы уақытқа келетін болсақ, мен жұмысым көп күні, мысалы, бүгін эфирға келуім керек болды, мен таңертең 6-да тұруым керек, значит. Алтыда тұрамын да, мен жаңағы күндік тамақты дайындап қойым керек. Өйткені мен кеткен кезде балалар аш қалмау керек. Одан кейін мен кеткен кезде... Сіз бұл жерден қайтқан кезде енді жолдасыңызды жұмыстан қайтатын уақыт болды? Иә, дәл солай. Ол кісінің де үйге келіп қалатын уақыты болады. Сол себепті үйге келген кезде жаңағы тамақ қайда деген кезде міне деп бере қоятын тамағын дайын тұру керек. Енді ер адам ең бірінші несі ғой. Тамақ тоқ болу керек қой, көңілі жайланып тұру керек. Сол себепті тамақты мен 6-да тұрамын. Бір жаққа баратын күндері, жаңа жоспарым көп күндері, сыртқа шығатын күнім көп кезде, мен таңғы уақытты 6-да оянамын, таң намазды оқып болғаннан кейін, мен ары қарайғы ісіме кірісемін. Жаңағы ертеңгі жоспарды бүгін кешке құрып қоямын. Ертең мен мына уақытта мына жерде болуым керек, значит, мен мынанша уақыт бұрын шығуым керек деген сияқты, иә. Алматының кептелісі тағы бар дейсіз ғой. Кептеліс тағы бар. Осылай уақытпен жоспарлап қойсаң, бәрі нәрсеге үлгеруге болады. Керемет. Бұны тайм-менеджмент деп атайды негізінде. Сіздің тайм-менеджментіңіз қалай? Сіз енді үйде ата ене бар дедіңіз, абысым бар, ол кісінің бала-шағасы бар. Бізде қарым-қатынас деген дүние бар. Мысалға, бұл жұмысқа үлгеру, бәрін үлгеру ол жақсы. Бірақ үйде де бір сәт болып, жаңағы ас үйде, мысалға жолдаспен байланыс, бала-шағамен, ата-енемен, ол кісілерге де бір күтім, уақыт керек, ол кісілерге де бір әңгімесін тыңдау керек деген сияқты. Осы жағынан бір кішкене айтып өтсеңіз, енді сіз үлкен отбасының келінісіз. Енді мұнда менде енді қалай, менің бақытым абысыным бар, бірге бір үйде тұрамыз, яғни үйдегі тірлік те екіге бөлінеді. Яғни жеңілірек, ас әзірлегенде де кезекшілікпен жасаймыз. Бір күні бүгін мысалға сол кісінің кезегі, мен боспын, осында отырмын деген секілді. Абысын тату болса, ас көп деген осы ғой. Енді кейбір қыз келіншектер оның керісінше теріс жағын айтып жатады ғой енді. Мен ойлаймын, тек плюстарын ғана көріп, соны ғана қабылдап, басқа нәрсені ойламай, минус іздемей. Жақсы жағын ғана ойлау керек деп ойлаймын.
одан бөлек енді осыған дейін сол ата-енемнің абысынымның көмегімен жүрген болатын, бірақ осы жақында бала күтуші алдық. Жақында болғанда енді жарты жылдай болып қалды. Себебі қызым кішкентай, бір жағынан екінші жағынан таңғы бағдарламаға шықтым ғой жүргізуші болып. Ал таңғы эфирге 4:30-да тұрам. 5-те үйден шығам деген секілді. Енді таңғы 5-те абысынымды не ата-енемді оятуға енді ыңғайсыз ғой. Сондықтан да бала күту үшін арнайы сол үшін жалдадым. Ол сіздермен бірге үйде тұрады, иә? Бірге үйде тұрады, иә. Балаға мен қараған кезде ол үйдің тірлігімен көмектеседі деген секілді. Енді мұнда айта кететіні, мен саға бағдарламадан тапқан табысымның 90% бала күтушісіне кетеді. Соның айлығына. Мысалға, былай қарасаңыз, иә, жолдасымды айтады, не жетпейді саған деп. Ол жаңа сол сүйікті ісім болғандықтан, мен үшін жаңадай материалдық құндылық маңызды емес. Бұл жерде сіздің қалауыңыздың орындалуы, иә. Түсінікті, жарайсыз. Енді тайм-менеджмент жайлы айта кетсем, өте қалай актуалды нәрсе. Қазір кейбір блогерлер сол жайында курс беріп жүргендер білем. Негізі оны маған да оқып алған артық болмас еді. Себебі кейде енді мүмкін бала кішкентай болғандықтан ба, ұйқы қанбайды, шаршайым кейде, білмеймін. Былай сыртқа мүмкін бәрін үлгеретіндей болып көрінетін шығармын, ал бірақ шын мәнінде менде шаршайым кейде, қуатым да аз болады. Сондай бір курсты оқып алсам артық болмас еді. Тайм менеджменті жақсы ерген ханымдар, хабарласыңыздар Айнұр ханымға. Сөйтіп бұл кісі сіздерден сабақ алатын болады деп қояйын да. Иә, расымен де кемшіліксіз адам жоқ, иә. Барлығымыз пендеміз. Жарқырап әлеуметтік желіде немесе теледидар арқылы көрінгенмен әр үйде шешілмей жатқан бір түйін бар болуы мүмкін, иә. Сол себепті біз жылтыраған нәрсеге қызыға бермейік. Бірақ та атал айтады, иә, жаңа сіздің сөзіңіз ұнады маған, мен соны бір тағы да жалғастыра кетейін. Білім жағынан өзіңнің алдындағы қарай талпын дейді да, сол кісілер жаңа айтыпсыз ғой сізде, менде өзімді салыстырам, менде қолымнан келеді деп өзімді қамшылаймын деп жа, өте жақсы айтылған екен. Ал дүниелік жағынан дейді, иә, онда артыңа қарап шүкірлік ет дейді. Сол себепті осы Алла Тағаланың бізге бергеніне, осы күнімізге барлығымыз шүкірлік етсек, Алла Тағала бізге әр минут, сағат демейін, секунд сайын арттыра беретін болады, оған еш күмәндарыңыз болмасын. Ал күпірлік етіп қоюдан Алла бізді сақтасын деген келеді, иә. Ал енді Мөлдір ханым, жаңа айтып жатырмыз, сіздің қызыңыз бәрімізге жақсы болды. Шыны керек қатты қуанып отырмын. Енді бұл жерде қызыңызды жұмсау, иә, менің ойымша бұл баланы бұл жерде еңбекке баулу ғой енді сіздікі. Демек сіз оны ерте бастаған болып тұрсыз. Көп кейбір ата-ана мен балалардың арасында да осындай бір қақтығыстар болып жатады, иә, тыңдамаушылық деген сияқты. Өйткені олардың да мектебі бар, сабағы бар, көп қой орындайтын сабақ, әйтеуір үй тапсырмасымен отырған, иә. Сосын балаңыздың да қалауы бар. Мен осыған әкеле жатырмын әңгімені. Мысалға сіздің қызыңыздың да қалауы бар шығар. Оның да ішінде өртеніп жатқан энергиясы, қуаты. Осыған сіз қалай жұмыс жасайсыз? Дұрыс айтасыз. Мен жаңағы айттым ғой, уақытты өте тиімді пайдалансақ бәрі нәрсеге үлгереміз деп. Аптасына мысалы бір күнімді мен таза балаларға арнаймын. Қаяққа барғылар келеді, сол жаққа әкелеріне рұқсат сұрап, әкелері апарса бірге барамыз. Әкесінің қол тимей жатса, мен 4 баламен бірге жаңағы саябақ болсын, кез келген жерге алып барам. Ол бір жаңағы балаға көңіл бөлу деп айтайық, иә. Одан кейін үлкен қызым, сіз айтып отырғандай, уже кәдімгідей талғамы бар өзінің. Талғамы бар, талғауы бар. Ол ас үйді жақсы көреді. Ас үйде жаңа тәттілер пісіргенді ұнатады. Кезінде енді осы немен блогта бастағанбыз біз YouTube каналында, осы екі қыздың қалауы болсын деп, әкесі жаңағы нені светтер қойып беріп, бір кухняға сөйтіп, бір сондай блогта бастағанбыз. Бірақ ол нәрсені қойып кеттік кейін. Өйткені сабақ көбейіп кетті. Қызым үлгермей кеткеннен кейін, жаңа барлығымыз үлгермей кеткеннен кейін ол нәрсені шетке сырып қойдық та, бірінші очередь сабақ дедім. Мен қызыммен, балашағамен үлкен адамдарша сөйлесеміз. Содан кейін жаңа өте-өте деген нәрсе жоқ бізде. Біз отбасында, иә, ұқпай деген жаңағы, иә,
жаргондармен, баланың жаргон тілімен сөйлеу деген нәрсе жоқ. Бізде кішкентай күннен үлкен адамдарша әңгімелесеміз. Дастарханда бірге отыру, үлкендерді жаңағы бірінші құрметпен бірінші кім тамақ бастайтыны, жаңа әкесі бірінші тамаққа қол салмай, ешкім тамаққа қол салмасын деген сияқты. Осындай бір шігірім отбасының ішіндегі тәртіп қой енді былай. Сондай бір тәртіптің ішінде бізде баламен үлкендерше сөйлесу деген нәрсе бар. Баланы тыңдау деген нәрсе бар. Қызым есейіп қалды, енді онша бір тегі бой жетіп тұрмаса да, ақыл тоқтатып, өзінің ойын ашық айта алатын, жаңағы сұранысын жеткізе алатын жаста. TikTok дейді. TikTok-қа шектеу қойғанбыз, бірақ шектеу қойғанмен ол бала бір нәрсені жаңағы білмейінше қоймайды екен де. Мен көзім соған жетті. Ол нәрсеге рұқсат бердік. Бірақ жаңағы арасындан шектеуге болады екен ғой. Көрмеу керек нәрселерді шектеуге болады. Сонда шектеп қойғанбыз. Ол TikTok-ты да көретін уақытысы бар. Қызым сабақты оқып бітпейінше, бірақ жаңа мен жұмысқа салат дегенге, сіздер ойлаусыз, таңмен кешкейін қызым жұмыс істейтін сияқты болып тұр ғой. Негізі үйде бас көз болып отырса, сабағын оқып отыра береді, қалған үш бала шағым айналасында ойнап жүре береді. Олар да өзімен өзі дейсіз ғой. Иә, өзімен өзі болып үйренген. Енді біз ана атаға, әжеге қараған жоқпыз ғой. Қасымызда жаңа күтуші болған жоқ. Біз өзімізбен өзіміз болғаннан кейін қалада, үлкен қалада жаңа өмір сүру бар, елмен тең жүру бар деген сияқты, иә. Сондай жерлерде қонаққа бар, той бар мысалы, иә. Қонақ күту бар. Сондайдың бәрінде үйтіп баланың бетіне қарап отырсаң, оның бірі де болмайды ғой, былай қарап тұрсаң. Сол себепті баланы да бір не деп айтсам болады, жаңағыдай бейімдеп. Соған бейімдеген сияқтымыз. Ол бір байқалмайтын дүние ғой. Қазір қарап отырсам, сондай нәрсеге мен балашағам бейімделген сияқты. Мен қонаққа баратын ба, оларға айтып түсіндіремін. Қонаққа барамын. Қайтыс болған жерге барамын. Ол жерге бала баруға болмайтын. Олар біледі. Үйден демей қалады. Жаңа баланың туған күні, достарымыздың баласының туған күні болатын болса, ол жерге олар бару керек екенін де біледі. Уже дайындала береді киініп деген сияқты ғой. Сол сияқты да. Бірақ қызым үшін, біз үшін, ата-ана үшін, қызым үшін ең бірінші очередьте сабақ. Курсы бар ма баратын, оның сабағы бар ма уақытылы болатын, соның барлығына бірінші очередьте сабақ, бірінші кезекте сабақ орындайды. Одан кейін бос уақытта оның ойнауына, сыртқа шығуына, TikTok қарауына уақыт бөлінеді. Тайм менеджменттеріңіз мықты екен. Отбасылық тайм менеджменттеріңізден сұрағыңыздан ауытқып кеткен сияқтымын. Қызының қалауы дедіңіз ғой, енді қалауы бар деп. Енді бала, бәріміз бала болдық, иә. Мен де соңынан ерген екінім болатын. Анам соған қаратып қояды деген сияқты, иә. Бұл кездерде де үлкен кісілер қиын болды ғой, жұмыс істеу керек. Сол кезде енді біз ойнағымыз келгенше ойнай алмадық. Өйткені бас көз болу керек. Солай сіздің де қызыңыздың ішінде әйтеуір бір кішігірім бір реніштер жатқан жоқ па деген ғой. Оны да қалауын ескеріп қойыңыз деп жатқан ғой. Қалауы бар, қалауын орындаймыз барынша. Оның жаңа қалау асханада болып тұр қазір. Данный момент. Ол сізге маған жақсы отыр ғой. Асханада жаңа барлық сұранысын әперіп, өзі жаңағы, енді бала өз әр кезеңде әртүрлі неде өзгеріп тұратын сияқты, өзімізде сондай болдық қой. Оның қазір сол сондай бір кезеңде асханада қалауы қазір. Торт пісірсе де, жаңа тәттілер, неше түрлі тәттілер интернеттен көріп, болмаса жаңа тамақтың басын бастап қою деген нәрсені жақсы көреді. Жаңа бірдеңкені қура беру, болмаса қазанға бірдеңке сабатсаң, соны қозғап тұру. Сол менің қасымда, ас үйде, егер мен кірсем, менің қасымда жүреді. Ас үйде оның қалауы. Қалауын әзірге орындай алып тұрмыз енді. Бұдан кейін қандай болатынын қайдам. Осы әңгімеңізден енді жаңағы түйіні жаңа айтып жаттық, иә. Басында бірінші әр адам өзінің қалауына деген, иә, бірінші ниеті дұрыс болу керек, сосын сол қалауына деген махаббаты, иә, сосын жаңағы уақытын реттеу дедік. Енді ал көп балалы аналарға айтарымыз, балаларыңызды ерте бастан еңбекке баулсаңыз, өзіңіз қалаған ұнатқан дүниеге оның да көзқарасы дәл сіздікіндей болса, керемет екен. Осы сәтте сіз ойлаған ісіңізді екі есе ерте орындай алатын сияқтысыз, иә. Сіздің әңгімеңізге қарасақ, міне тәжірибеңізбен бөлісіп жатсыз. Өте қуаныштымыз. Енді қазақ әйелдері, қазақ қыздары бәрін елгеріп жатса, бәрі қолынан келе жатса, әрине әр үйде бәрі жақсы, тыныш, әдемі болатыны, иә. Өйткені ас үй енді біздің екінші үйіміз ғой, иә. Әлде бірінші мекен. Енді әлеуметтік желіде арасында Айнұр ас үйде деген хэштегтерді көріп қаламыз. Сіздің тайм менеджментіңізде ол қай күнге тіркелген дейді? Кейде, иә, болады, сөйтіп бір шабыттанам. Негізі үйде жүргенімде
асма әзірлегенде, содан кәдімдей шабыт алам, менде ол да бір сүйікті ісімнің бірі деп айталам. Жеке өзім қарапайым күнделікті ас емес, кәдімгі мейрамханадағыдай әртүрлі етіп жасауға тырысам. Мейрамханаларда тамақтанғанда қарап, ішінде құрамын зерттеп отырам, ішіне не салды екен, на дәмін не шығарып тұр мындай дәмін деп, соны барып сатып алып, үйде қайталауға тырысам. Енді ол енді тайм-менеджмент күнде емес. Мойындайым. Жаңа айтып өттім ғой. Осы сәтте көмекшіңіз бар, абысыңыз бар. Иә. Аналарыңыз бар үйде. Ол кісінің де бір күні бар шығар. Әрине, енді балаларыңыз болады ғой кейде. Сағынып, осы ана, сіз жасаңызшы бүгін, сіздің тамағыңызды ерекше сағынық деп еркелейміз ғой. Кеше ғана жолдасым, сол енеме, мама, лагман жасамай кеттіңіз ғой деді. Болды. Жарты сағаттың ішінде ғой, тез-тез енеме. Енді ол кісілердің тәжірибесімен. Бір қазан лагман дайындырды. Күшті ғанда керемет. Енді жаңағы абысын деп жатыр ғой, кейде бір басқа жағы деп, енді мынау көрермендерге де қызық болып жатқан шығар. Өзіңіз өнер адамысыз, бір үйде ата енеммен, абысыммен деген сияқты, иә. Ал сондай бір кішкене бір кикілжіңдер болып тұр ма? Енді тақырыптан сәл ауытқайын деп тұрмыз, бірақ бәрімізге қызық сұрақ болып тұр бұл. Енді иә, бәріміз адамбыз, бәріміз шаршаймыз деген секілді арасында болып тұрады, бірақ құдайға шүкір ондай жиі емес, енді бір жылына бір-екі рет түсініспеушілік кішкене болып қалады, бірақ ол да Алланың сыйы шығар. Мінезі сондай алтын кісіні маған абысын қылып берген. Әйтпесе тура өзім сияқты біреу болса күнде күндерс болар ма еді. Алла сақтасын, бұл жерде де бір әші шындық кеткен сияқты. Иә, енді оның үстіне өнер адамдары кішкене еркелеу келесіздер ғой сіздер. Еркелеу болғанда иә, жұмыстан шаршап келеміз, физикалық түрде енді істегің келсе де бір кеш келесің, болмаса қазір келгеннің өзінде мысалы қызым мысалы тісі шығып жатыр, менен ажырамайды, бірдеңе жасайын десем де жасай алмаймын да. Иә. Енді әрине балаға өз алдына күтім керек, бап керек деп жатады ғой. Расымен де ол бала ауырмасын деген сөзді бұрын көп еститінбіз үлкендерден. Бүгінгі таңда өзіміз де соған куәгер болып, расымен бірінші тілегіміз бала болып отыр. Енді сізге жақында медаль беру керек шығар, төрт балаңызбен. Машалла. Иә, мен одан да көп бала бағып отырған нелер бар, аналар бар ғой. Сіз енді соларға қарап еліктейтін шығарсыз. Алла қаласа әлі де ниетім бар, алла беріп жатса әлі де. Енді әйелдің жаңа бала туатын шектеулі жасы 40 бар, сол 40-қа дейін алла тағала қанша береді, сонша бала босанып өсіргім келеді. Оған ол немді, ойымды жолдасым да құптайды. Оның бір несі ол кісілерге тіпті ұнайды. Жолдас жоға ауыра. Оның бір басты несі, мен өзім көп балалы, көп баланың ортасында өскенді, ойнағанды қаладым бекен кішкентай күнімде. Әйтеуір сол неден туындаған нәрсе, көп балам болса екен, көп балам болса екен деп сөйтіп кішкентай күнімнен сөйтіп айтатын тұғымды. Өйткені біз ағам ғана болды, және мен ғана, екеуміз ғана өскенбіз. Қазір қарап отырсам, мысалы көп бауырлары бар, құрбыларым бар, мысалы иә, таныстарымыз бар, көп бауырлары, жаңағы той томалақ болса да қандай бір жиын болсын, шұрқасып бірге неғып кетеді екен да, көтеріп кетеді екен да, сол жағынан өте керемет екен. Жақсы, ниетіңізге жетіңіз, сіз үшін қуаныштымыз. Бірақ енді соңғы, біз статистикаға қарайтын болсақ, соңғы кезде Қазақстан демографиясы, иә, біз жақында ғана 19 миллион болдық. Демографиямыз дамып жатыр. Оның бәрі өзіңіз сияқты сондай бір өмірге деген құлшынысы зор. Балаларды жақсы көретін, иә, біздің пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлямның үмбеттерін көбейтетін әйелдер ғой енді. Расымен де енді ана болу ол бізге ғана бұйырған бақыт. Сол себепті ойлаймын, сіздің бұл ұстанымыңыз бізге де бір жақсы үлгі деп. Бізге де бұйырсын. Енді сіз де екеумен тоқтамаңыз. Ел алдында жүрген, қазірде көптеген осындай жандарды білеміз, көп балалы аналар. Қарап қуанасың, көзің тояды. Енді қыздар жаңадан бері жақсы сырласып жатырмыз ғой. Сол айналып келгенде сіздердің тәжірибелеріңізбен бөлісе отыра, әрі тәлім тәрбиелік мәні бар
дұрыс ақпараттар беруге де тырысып жатырмыз. Біздің дәл қазір тікелей эфирде тыңдап отырған қарагөз қыздарымыз сіздерге тамсанып, өздеріне де бір кішкене сабақ алып отыр деген ниеттеміз. Енді жаңағы проблемалардың шешімдеріне бір кішкене қайта оралайық та, кішкене қыздарымызды тағы бір қамшылап қойсақ қалай қарайсыздар? Жаңа сіз күшті-күшті ақпараттар айттыңыз. Жаңа қаласаң бәрін жасауға болады дегенді, осы мемлекет тарапынан болсын, е, жаңағыдай, ол осы Алматы қаласында ғана бар дүние ма? Мысалға, сіздің жаңағы мекен еткен аудан әкімшілігінде дедіңіз, е, бақыт отбасы деген бағдарлама. Бұл негізі бірақ мемлекеттік бағдарлама ғой. Ол барлық, ауыл аймақ болсын, қала болсын. Ауыл аймақтарды білмеймін, бақыт отбасы ұйымы, тек осы Алматы қаласында мен білетін, ең бірінші Алатау ауданында ашылған болатын, одан кейін қазір барлық аудандарда жұмыс істеп жатыр. Сол бақыты отбасы жаңағы аналарға көп көмектесетедім ғой, олардың ішін ара өздерінің де көп деген кружоктары бар, үйірмелері бар ішінде. Балаға қатысты, анаға қатысты көп деген курстары бар. Тегін қаншама сабақ беріп жатыр тегін, ол кісілер. Ол тегін, ол айта кетеші, тегін қаншама сабақ беріп жатыр. Біз жаңа қатысу үшін бәрі ақша деп ойлаймыз, оған қатысу ақша, мынаны үйрену ақша. Өткен Инстаграмда бәрі сабақ өтіп жатады, неше түрлі коуч тренингтер өткізіп жатады, барлық ақша. Бірақ та бізде де мемлекет тарапынан берілетін осындай тегін, балаларына да мүмкіндік, аналарға да, жас отбасыларға да берілген мүмкіндіктер бар. Тек осыған біз білім бізді арнап, кішкене ізденіс қой бұл жерде. Ізденіс, қажеттіңді, қалауыңды орындау үшін ізденіс болу керекті. Қай жерде не бар деген сияқты. Енді оқимын десең, негізі қаражатпен де оқып аласың ғой ол нәрселерді. Бірақ тегін дүниелер бар екенін ескеру керекті. Көп балалар, әсіресе көп балалы аналарға қазір мүмкіндік өте көп. Жол жүру несінде де 40%-ден жүреміз ғой. Қоғамдық көліктерде де, мысалы, жаңағы басқа елдер 100% төлеп жатса, сен 40% төлейсін деген сияқты. Ол да болсын көмек, мысалы, ол да мемлекеттен жасалып жатқан көмек. Негізі ізденген адамға көп нәрсе бар. Одан кейін бағана айтып жаттым, Атамекен кәсіпкерлер палатасының құрған жаңағы бизнес бастау жобасы бойынша, ол жылына 2 рет пе 3 рет пе оқытылады. Одан кейін жаңағы оқып болғаннан кейін 3 ай оқытылады. 3 ай оқытылған, қателесіп жатырмын, 21 күн оқытылады. 21 күн оқып болғаннан кейін ол жерде енді бизнесті қалай құру керек, өзіңнің нишаң деп айтады ғой. Нишаңды қалай табу керек, қалауыңды, қалауыңды қалай табу керек, ол бойынша қалай жұмыс істеу керек, оны қалай жаңағы бизнес қып құру керек. Соның барлығын оқытып келеді де, ең соңында сен бизнес жоспар құру керексің. Мысалы, менің қалауым тігін болды ма? Менің хоббиім кішкентай күннен бері жақсы көретін ісім тігін болды. Мен тігін жаңағы бизнесті қалай құруды оқып алдым да, жаңа сабақтың соңында бизнес жоспарымды құрдым. Ол бизнес жоспармен сіз жаңағы бизнес бастау жобасы бойынша оқып біткен кезде сізге сертификат беріледі. Оқып аяқтады деген, сол сертификат бір жылға дейін сізге жарамды. Сіз бір жылға дейін мемлекетке грантқа қайта-қайта тапсырыспен жобаңызды ұсына аласыз. Енді әрине ол бір рет өтсе екіншісін ала алмайсыз. Алу үшін да бір жыл бойы, мысалы, бір рет құласаңыз, одан кейін тағы да тапсырып, бір жылдың ішінде әйтеуір бір грантты алуға мүмкіндігіңіз бар. Осындай гранттың ең төменгі несі, мен оқыған кезде 555 мың теңге болды қайтарымсыз грант. Қазір біршама өскен болу керек, енді бәрі нәрсе қымбаттап жатыр ғой, өскен болу керек. Ол нәрсеге сіз аласыз, мысалы, мен тігін саласын айтатын болсам, маған қажетті техникаларды аламын мен. Тігін машинасы, тігін машинасының түр-түрі болады, мысалы, жаңағы бір сызықпен тігет болады, оверлогы болады, қажетті дүниенің бәрін сол нәрсеге аласың. Бірақ адал жұмыс істеу керек. Жаңағы 555 мың теңгені алдым екен деп қалтаға басып қойып, басқа нәрсеге жұмсауға болмайды. Мемлекеттен адал түрде жұмыс істесу керек те, сол кезде сіздің жаңағы оқыған неңіздің барлығын осында еңбекпен ақтайсыз да. Жаңағы нәрселеріңізді аласыз. Мемлекетке қандай да бір есеп беру керек. Есеп бересіз, міндетті түрде есеп бересіз. Не нәрсені қандай сумада алдыңыз, арнайы алған жеріңізден чектер алып, сіз мемлекетке тапсырасыз. Тапсырасыз, алған сумаңыздың барлығын, қаражатыңыздың барлығын толыққанды игеру керексіз.
игеріп, жаңағы цех ашсаңыз, цехыңызды көрсетесіз, болмаса үйіңізден ашсаңыз, алған техникаңызды көрсетесіз деген сияқты, мемлекет сізді 6 айға дейін қадағалайтын болады. Егер бизнесті өзіңіз ашқан болсаңыз. Жаңа мен айттым, тағы да жаңағы жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 3 айдан курс оқытылады дедім ғой. Оларда 21 000 теңге шәкіртақы береді ай сайын. Олда кәдімгідей кейбір отбасы үшін ақша, бір балаңды киіндіресің деген сияқты, иә, болмаса жаңағы балашағыңды тойдырып тамақтандырасың деген сияқты, иә. Олда кәдімгідей ақша. 3 ай бойы оқисың, 3 айдан кейін мемлекет сені оқыған орталығың сені жұмыспен қамтиды. Орталықтар ұсынады, иә, тауып береді. Жұмыс жоқ деп, иә, енді дамыл қақпаймыз. Дабыл қақпаймыз. Оны қаламасаң, өзің жаңағыдай бизнес ашып кетуіңе болады. Оқыған салаң бойынша. Егер де бағынып жұмыс жасаудан бастапсаңыз, өз қалауыңыздағы дүниені орындауға да мүмкіндік бар. Мүмкіндік бар. Бірақ кейбір осы бір сәтте кішігірім бір қыздарымыздың басында бәлкім тағы бір проблема болуы мүмкін, иә. Кейбір қыздар өздерінің нишасын білмей жатады, иә, не қалайтынын өзі білмейді. Осы сәтте сіз жаңа бір айтып қалдыңыз, 21 күн оқытатын оқу бар екен. Сол оқуды оқысаңыз, сіз өзіңіздің нишаңызды таба аласыз, дұрыс қой? Жоқ, ол жерде 21 күн бизнесті қалай құру керек, құру керек, иә, техникасын, жолын үйретеді. Ал нишаны таңдауда нелерде, инстаграмдарда көп қой, ниша таңдау, қалай таңдау екен, жолдары көрсететін нелер. Сол жерде оқылау керек. Иә, дұрыс айтасыз. Осындай керемет ақпараттарыңызбен бөлісуге отырсыздар. Енді әттеген ай бізге бір сағат жетпейді екен. Дегенмен де уақыт кішкене таяп қалды. Сол себепті де кішкене бір әдемі әңгімелеріңізбен, жақсы бір кеңестеріңізбен бір өз ойларыңызды қорытындылай кетсеңіздер. Және әрдайым бізді қолдап жүрген бірінші Алла Тағала, екінші жаңағы жолдастарыңыз, ата-аналарымызға да бір рахметімізді осы жерде жақсы айтып қалсаңыздар, жақсы мүмкіндік болады ма? Болады. Негізі мен ойлаймын, қазір 21-ші ғасырда барлығы дамыған, қаншама технология, жағдай жасалған, аналарымыз, әжелеріміз, енелеріміз айтып отырады, ой, біз деген сендер сияқты болғанда таңғы 5-6-та тұрып сиыр сауып, оның жаңағы сүзіп, қаймағын алып, сөйтіп бәрін сепаратормен бөліп, сөйтіп ауылға, мектепке жұмысқа баратын біз. Неше түрлі жаңағыдай қара жұмысты тазик-тазик кірді қолмен жуатын біз деп. Қазір енді Құдайға шүкір ондай жеңілдетілген ғой, біраз жағдай жасалынған. Дәл осы заманда енді сылтауратып үйде отырған енді дұрыс емес шығар деп ойлаймын. Барынша амалын жасау керек. Ең бастысы, Мөлдір ханым, сіз айтқандай, сүйікті нәрсемен айналысу керек адам. Нишасын таба алмайды деген мен бір жағынан түсінбеймін. Адам өзі түсінеді ғой, мысалға, мына нәрсені жасағанда, кәдімгідей бір құлшыныспен, шабыттанып жасаған нәрсесі, яғни сол іспен айналысқаны дұрыс. Ал бір жұмысқа, күнделікті жұмысқа бір қиналы, барын келмей, біреу сені қинап жатқандай барсаң, әрине оны қоя салу керек. Яғни сүйікті іспен адам айналысқанда, сонда нәтижесі болады деп ойлаймын. Енді мен басқаша қырынан айтып өтейін, негізі әйел адам өте білімді болу керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда, қазіргі заманда білімсіз, енді білімсіз деп айтпай қойын, үйде қараңғы болып отырудың көп кесірі тиетін сияқты. Өйткені сен болашаққа бала өсіріп жатырсың, балаңа дұрыс ақпарат беру үшін де сен білімді болу керексің. Сен ер азаматпен бірге өмір сүріп жатырсың, ер азаматпен үйлесімді бір керемет өмір сүру үшін де саған білім, тәжірибе керек те. Сол себепті де ол үйде жаңағы ананы істей алмады, мына қолынан келмейді, болмаса жаңағы ол жаққа барғым келмейді, істегім келмейді деген сияқты күйеуін тауып жатыр ғой деп ойлайды ғой кейбіреулер. Мысалы сондай әйелдер де мен айтар едім, аптасына бір екі рет құрбысымен, болмаса таныстарымен кездесіп тұру керек, оларға ресурс керек, оларға энергия керек те, ол сондай ортадан алып келіп айналасына беру керек. Рахмет, Мөлдір ханым, біз енді тікелей эфирдеміз, уақыт та таяп қалған екен, қоштасатын сәтіміз келді. Ал көрермендер, көрдіңіздер, иә, біздің әңгімеміз таусылар емес, дегенмен сіздерге жақсы ақпарат бере алдық деген ниеттеміз. Сырласайық бағдарламасы әр күн сайын тікелей эфирде Тәлім ТВ қосулы болсын. 15:00-де сіздермен ертең Күнсұлу Тұрғынбекқызы. Маған осындай әдемі киімді ұсынған Инмод Алматы дүкеніне алғысымды айтамын. Және бүгінгі мүмкіндікті пайдалана отыра бізді қолдап жүрген жолдастарымызға, ата-аналарымызға разылығымызды, ризашылығымызды білдіреміз. Және менің екінші анамның бүгін туған күні, шеше, туған күніңізбен. Сау болыңыздар!